Мен Кумсткан бабам Қазақстан Республикасының азаматымын. Қытай билігі менің құдаша қызым Кәусар Кеменханды намаз оқығаны үшін 8 жылға соттап жіберген. Сондықтан арызданып отырмын. Кеменхан Кәусар 1990 жылы 2 айының 9-шы күні туылған Қытай азаматы. Төл құжат нөмірі 65-42-21-19-90-02-09-00-61. Синжан Уйғур автономиялы районы 4-1 қалашығы Үрімжі мал фермасы 57-ші үйде тұрады. 2018 жылы 7 айда жергілікті сақшылар шетелге барып дін оқуын оқыған деген сылтаумен саяси лагерге қамап, соттың шешімісіз 7 жылға соттаған, қазір Тарбағатай түрмесінде. 7 жыл болды, 2 жыл болды. Оны алып кеткен кезде 2 жаста баласы бар болатын. Жазықсыз қиналған туысыма, ел басынан, Бірлескен мемлекеттер ұйымынан, халықаралық құқық қорғау орнынан араша сұраймын.